Құрметті қазақ елі, биылғы ұлы жеңістің 75 жылдығына орай бүкіл қазақ елін жан тәнімен қорғаған аға әпкелеріме бас иіп шексіз алғысымды білдіремін. Және де осы өлең шумақтарын сіздерге арнаймын. Көзімде отты жасым бар, сан жырлар оны жаңарпақ. Келешек ұлы ғасырлар бәукеме қарар таңар. Жеңілген безіп әмәнда, үлесін алды ауырдан. Күрделі біздің заманға ұқсайды қайсар бауыржан. Аялап оны алыста, тербеген дала бесігі, бауыржан болып соғыста. Жарқ етті қазақ есімі. Жеңіс деген жақсылықтың сылары, жігерменен құштарлықтың құралы. Күрескердің арманы мен ұраны, қуаныш пен мерекенің бұлағы. Жауынгер біздің саңлақтар, жауды жеңген солдаттар. Ардақты отан ел үшін, бақытты туған жер үшін. Жеңіс күніміз. Құтты болсын жеңіс күні ағайын, көптен күткен ұлы күнде жас алайын. Ата бабам қан берсіп шайқасқан, ата бабам намыс бермей айқасқан. Жеңіс күнін қарсы алайық бәріміз, жеңіс күнін тойласайын жас кәріміз. Осындай бір бейбіт өмір сыйлаған ардагерлер ағаларға мың алғыс. Қазақ тебіренткен бар жанды, қуаныштан жанарлардан жастанды. Халқын аңсап күткен ізгі үмітпен бейбіт күнде ұлы маршы басталды. Әр жүректе лаулап жатты алаулар, еріп түсті мұз болып қатқан құраулар. Қуаныштан көкке тылған салюты, сүйіншілеп дабыл қаққан қоңыраулар. Жеңіс күні құтты болсын. Майданнан хат, апанда жүрген сандуғаш, тай шешектей біздің жас, ата-ана еске түскенде шарап ішпей болдырмас. Ойланбай жүру жарамас, секізденіп ауыртас, қандай күйде жүрген ата-ана. Жеңіс, сәулесін шашып түнекке, ысырып жауды, жер көктен, қасірет тұнған жүрекке, жеңіс боп келді сол көктем.